жанымды бір сөзің емдейт, сенің келбетің өзіне тартат. Біздің махаббат магнит. Менің есігім ешкімді күтпейт, менің сезімім сырларын бүкпейт. Махаббат жайлы өздері білмейт, бірақ достардың ақылы бітпейт. Жиналыс қылай өтті. Сен бала математикадан үш екенсің ғой. Ал мен үйдегі бүкіл шамды сүрт қойдым. Бүгін әкең келсін, бәрін айтам. Сабағын мүлдем оқымайды дейм. Бүгіннен бастап соткадан ойын ойнауды қоясың. Ұқтың ба? Мама, математика қиын ғой. Математиканы оқымасаң, ертең жүресің базарда. Тәшкі сүйреп. Сонда ол ағалар математикадан үш алғаннан соң тәшкі сүйреп жүр ме? Енді именно математика емес енді. Барлық сабақтан жақсы болу керек. Сен көп сұрақ қоя бермей, давай, математикаңды сабағыңды ретке, ұқтың ба? Бүкіл үй жинаған бір тиын болды. Таныс болыңыздар, біздің жаңадан келген әріптесіміз Нұрмахан. Нұрмахан деген көптеген атақты ресторандарда аға официант болып жұмыс істеген. Өзінің тәжірибесімен сіздермен бөліседі. Осылай айтсаңдар басым келеді меніңше. Иә, кейбір адамдардың ауыздары Жигулидің есігі сияқты. Бір теппейінше жабылмайды. Нұрмахан, қош келдің. Біздің коллективке сіздер Нұрмаханды жылы шыраймен қабылдайды деген үміттемін. Қош келдің ортаға. Солай ма, Айдар? Әрине. Олай болса, жұмысқа кірісейік. Кірісейік. Кешегі үшін кешірім сұраймын. Артур өзі кейде солай артық кетіп қалады. Нормально бәрі. Ондай болып тұрады. Орыстар айтпақшы, до свадьбы заживет. Сонда да өзімді айыпты сезініп тұрмын. Айыбымды қалай өтесем болады? Мүмкін кешке менікіне келерсің. Кино көріп дегендей. Әйтпесе сенің районың тым қауіпті сияқты маған. Просто тағы бір лейкопластырь артық болады. Жараспайды маған. Ильдар, сен айтқан сайын өзімді ыңғайсыз сезініп, ұялып тұрмын. Ладно, закрыли тему. Сөйтейікші. Ренжімесең мен уборныйға барып келейін, иә? Алло, Жан. Не істеп жатырсың? Шаруалармен. Қашан ұшатын болдың Лондонға? Қашан қайтасың? Ертең? Ертең? Иә, бір бітпей қалған шаруаларым бар, соларды бітірсем. Онда сосын хабарласайық, иә? Қазір бос емессің ба? Бос емес деймін. Пока онда давай. Давай. Кешегі боксер емес пе? Жоқ. Достарым ғой. Есепсіз араласатын,
себепсіз хабарласатын достарымның барына қуанамын. Керемет екен достарыңыз. Көз тимесін. Түкіріп қой. Сонымен сізді кешке өзімнің үйіме қадірлі қонағым ретінде шақырамын. Сіз деп құрметтеп отырған азаматқа қалайша жоқ деп. Ғалым, мен ата-аналар жиналысына барып келе жатырмын. Не алды енді? Ремонтқа ақша керек екен? Жоға, немене сразу ремонт дейсің? Қайда білейін, әйтеуір мектепке жиналысқа барып келсең болды. Партнерімізді іздеп кетеміз ғой. Алидің сынып жетекшісінің не дегенін білесің ба? Мүлдем төмендеп кеткен бағасы. Қолға алыңдар деп жатыр. Сол баға бар ғой, өмірге ешқандай маңызы жоқ mesela. Ана 3 көкқандар бар ғой, ертең бастық болады, фирма ашады, офис ашады. Сол 5 көкқандарды жұмысқа алады солар, көресің. Ғалым, оған байланысты емес қой. Бәрбір білімді мыңды жығады. Мысалы, дециметр деген керек па? Керек болмаса да білу керек қой енді. Ай, 10 қойын 50 сиырын берем, ауылға барады да мал бағады болды. Ойбай, сол малды баға алу үшін де санай алу керек шығар. Енді точно бұл жерде дециметрдің керек жоқ, көрдің ба? Ғалым, біздің баламыздың ертең банкте специалист болып отырғанын қаламаймын мен. Ойбай, специалистен не жамандық көріп отырсың сен? Короче, репетитор жалдаймыз, болды. Ай, не қыласың оны ақша кетіріп бостан-босқа? Мен өзім-ақ үйретемін сол математиканы. Қайша дегенмен мен банкта істемеймін ба? Ойпырмай, а? Байқаш сен осы. Қандай тамаққа сөз айтасыз? Кез келген тамаққа тапсырыс бере берсеңіз болады, бізде бәрі дәмді. Жоқ, енді біз мына жерде бірінші ретпіз, мүмкін айтып жібересіз. Енді айтып тұрмын ғой, бауырым, аспазшылар дәмді қылып дайындайды. Қалаған тамағын тапсырыс бере берсең болады, дәмді бәрі. Кешіңіздер, қайырлы кеш. Егер сіздерге Европа кухнясы ұнаса, бізде пасталар дәмді. Егер Азия кухнясы ұнаса, бізде сомян дапанжылар бар. Рахмет сізге. Окрошка бересіңіз. Кешіріңіз, бола ма? Бізге 1812 жылға француз шарабын бере салыңызшы. Болды, 5 минут қазір дайын болады. Қайырлы кеш. Ренжімеңіздер, араласқаныма мен сізге ол шарапты ұсынбас едім. Себебі 1812 жылы Ресей мен Франция соғысқан болады. Және де ол жылдары шараптың шығарылуы нашарлаған. Енді не ұсынасыз? 1878 жылғы итальян шарабын ұсынам. Себебі Италия шараптың отаны. Рахмет, мен сіз түсіндім. Соны бере салыңыз онда бізге. Кешіріңіз. Біз бағана тапсырыс беріп едік. Тапсырысымды әлі күтіп отырмын, қанша күтуге болады? Енді көріп тұрсыз ғой, обед, адам көп. Сәл шыдай тұрыңыз, қазір келеді. Жоқ, сіз маған қалай сөйлеп тұрсыз? Клиент всегда прав екенін білесіз ба? Администраторыңыз шақырыңызшы маған. Қайырлы кеш. Жарайды. Шақыр. Ренжімеңіз. Әріптесінің атынан кешірім сұраймын. Біздің мейрамхананың атынан сізге десерт беретін боламыз, және тапсырысыңызды 5 минутта әкелеміз. Осылай адамгершілікпен түсіндірсем болады ғой. Адамбыз ғой, түсінеміз ғой. Сіз бара беріңіз. Мен сізге по секрету айтайын. Менің әріптесінің жеке басында проблема болып жүр. Сондықтан да барлық эмоциясын сізге шашқан үшін кешірім сұраймын. Және де біздің администраторға ештеңе айтпай қойыңызды сұраймын. Бопты бауырым, сен үшін кешіремін. Рахмет, кеш сәтті өтсін. Дикош, Зәуре біз не үшін жинап жатыр екен? Мен білем. Не? Ол тұрмысқа шығады. Соны ақылдасуға шақырды ғой бізді. Қоя ғой. Точно. Зәуре тұрмысқа шықса, мен саған мұрнымды кесіп беремін. Точно деймін. Несі точно? Кім не болды? Жақсы жиналдық па? Ойбай, қобалжымай енді. Тыныштық па? Біз біліп тұрмыз. Ештеңеде біліп тұрған жоқсыңдар. Елдар, ешқандай да мен үшін келмеген. Айтып жүрген әңгімелердің бәрі өтірік. Сен оны қайдан білдің? Бағана телефонмен сөйлесіп жатқанын естіп қалдым, случайно. Бір-екі күнде қайтып Лондонға ұшып кететкен. Вот оңбаған. Мен айттым ба? Айттым. Оңбаған өтірікші екен бар ғой. Точно информация ма? Мүмкін сен дұрыс естімеген шығарсың? Точно, Назым, точно. Прям құлағының астында тұрып естім мен. Дамайсыңдар ғой сендер. Мен сендерге айттым ғой. Вот өтірікші. Осы өтірігі үшін
жазалау керек. Қалай жазалайсың оны? Оны бар ғой. Біз барамыз да арқанмен байлап тастаймыз да. Бензинді үстіне бірақ шашамыз да. Алысқа кетіп бүйтіп қарап тұрамыз да. Сіріңген жау жеріп лақтырып қаламыз. Қарап тұрамыз. Лап етіп жанат. Күл болып кеткен кезде тұрамыз да. Дейміз. Жоқ, олай болмайды. Біз бар ғой. Кожаный костюм киіп аламыз да, бензопиланы ұстап, бөлшектеп тастаймыз да. Салафандарға салып, қаланы сыртына апарып лақтырып жібереміз. Өшей болды. Сен де үш баланың анасы дейді ғой. Сен ана ужас киноларын көруді тоқтатшы болды. Адам зәресін алмайды. Менде идея бар. Ей! Сен бала сабақ оқымай жүр дейді ғой. Қайса кеш маған күнделігін сабағын тексерейін. Ей, мен сенен күнделік сұрап тұрмын, не мынау? Телефон несі? Енді осы ғой мен күнделігім. Қалай? Қазір мектептерде осындай электронды күнделік ғалым. Ойға шығармайтындар жоқ. Баяғыда біздер оқып жүрген кезде, апай екі қоямын десе, апай біз күнделігімді үйде ұмытып кеттім дейтін еді, қазір не телефон өшіп қалды дейсіңдер ма? Мен екі алмаймын. Так, 6-шы А сынып оқушысы Әли... Сен 6 оқисың ба не? Ой, бұрмай, зымырап өтіп жатқан уақытта, я? Сен кеше ғана бастауышпен қоштасып отыр едің ғой сен? Ғалым. Я. Так, қай сабақтан қиналып жүрмін дейсің? Математика. Математика. Не ол, мен шемішкелей шағамын. Так, мен саған көмектесейін, балам саған профессионал келді. Жеңдер керемет екен. Айдар, Да. кел сушидан ауыз тиін. Нұрмахан жұмысқа кірген жуып жатыр. Жо, мен суши жемеймін. Тірліктерім бар еді қазір. Туф, мынан қалай ол? Әріптестер, Назым ханым, бір-екі ауыз тілегім бар еді. Әрине. Құрметті әріптестер, аз уақыт ішінде араларыңызға кіріп, жақсы араласып кетемін деп ойламадым. Менің осы уақытқа дейін істеген жерлерімде мен бұндай поддержка күткен жоқпын. Негізі жаңа ғана бір-екі ауыз сөз деп едім, 20 шақты сөз айтып тастаппын. Не істеген? Соған қарағанда сіздердің жомарттықтарыңыз байқалады. Қысқаша айтқанда, жасасын қазақ официанттары. Әрбір официант менің жалғызым. Мынандай тосттан кейін қалай суши жемейсің, а? Апөк, же, қазір қарның ашады. Бұл. Сәлем, Елдар. Да, Зәуре? Сол кешке сіз жақта ғой, Иә, соны сұрайын дегем. Иә. онда кеш тезірек батса екен. Ата күте шашып кеттім. Бұйыртса жолығамыз ғой. Пока онда. До вечера. Осы жол қақпанға түстің ау. Осы жол қақпанға түстің ау. В общем, ғалым, репетитор шақырып қойдым. Сен неге менімен ақылдаспайсың, Дикош? Кез келген жанұя кішігірім мемлекет дейді. Сонда мемлекеттің президентімен ақылдаспайтын болғансыңдар ма сендер? Ойбай, кеше есепті шығара алмай ұйықтап қалған кім? Көрейік енді бірінші. Болар болып, бояу сіңген соң көрейік дейтін қызың осы сен. Ғалым, нормальный киіміңді киіші. Мынау не? Ойбай, репетитор маған келе жатқан жоқ қой, балаға келе жатыр ғой. Маған осылай ыңғайлы. Енді қазір ұят қой. Ата-анасы қандай адам деп іштей ойлап кетеді ғой сосын. За каждой бедной одеждой скрывается красивая душа, дейді. Безумно можно быть первым. Келді, жүр. Алып кетші мені, ештеңе сұрамай, белгісіз бір жерге, ешқашан ешкім таба алмайтындай. Алып кетші мені, ештеңе сұрамай, белгісіз бір жерге, бұл жерге қайтып оралмайтындай. Алып кетші мені, ештеңе сұрамай. Сәлематсыз ба? Менің есімім Динара, менің жолдасым Ғалым. Ғалым, сіздің оқушыңыз Али. Қуаныштымын, Сабина. Онда көп ұзамай сабағымызды бастап кетейік. Иә.
келіңіз. Мына жаққа өтші. Папасы, кедергі жасамайық, иә? Сен бағана басқаша сайрап отыр едің ғой. Енді адам көкіші берек дегендей. Жұрт біз туралы не ойлауы мүмкін. Жүр деп етсің, тұсын. Алло, Сәлем. сәлем Зәуре. Кедергі жасап жатқан жоқпын ба? Саған уақыт табамын ғой. Қызық бар ғой. Мен саған бауыр басып қалған сияқтымын. Мен де, Тезірек кеш болса екен. Сенімен жолығатын. мен де. Назым, қалай айтсам екен? Не ол тыныштықпайды? Жоқ, біреудің артынан бір сөз тасығаным емес та, жамандағаным емес. Бірақ ана жаңадан кірген Нұрмахан бар ғой, маған вообще ұнамайды маған. Тым жақсы жігіт қой. Келе сала коллективпен тіл табысып жатыр. Шай беріп жатыр, ода тұрған ештеңе жоқ. Тым жақсы жігіт. Сендер сонда мүлдем адам танымайсыңдар ма? Инстаграмына кіріп көрші сенің бірінші. Көрдім Инстаграм. Обычный жігіттің Инстаграмы енді машина, қасқыр, сосын брат деген бір-екі цитаталар бар. Оның бәрі обманка. Оның бәрі обманка. Ол ондай адам емес. Сен неге күйіп пісіп жатсың? Күйіп сатқан жоқпын. Айдар, енді өмір деген былай алма кезек қой енді, мен түсінем сені. Сен енді келдің, коллективтің гүлі болдың, қазір енді басқа жігіт келді. Он такой тоже қазір центр внимания. Саған внимание жетіспей жүр ма? Ты что, ревнуешь, что ли? Мен не айтып жатырмын, сен не айтып жатсың, Назым? Жоқ. Вот мен айтты дейсің ғой, алдыңнан әлі осы сөзім келеді, түсіндің ба? Жоқ. Мен айтты дейсің. Сен... Ой, все. Нормальный жігіт. Не, мен тағы да жамандадың ба? Мен жамандаған жоқпын, көргенімді айттым. Мен туралы қанша жаман айтсаң да, коллектив мен үшін жан беруге дайын. Көреміз. Есіңде болсын, менен бұрын сен кетесің бұл жерден. Уақыт көрсетеді. Дикош, жан, бір дұрыс кәмпит қоймадың ба, шоколад ба? Бітіп қалыпты сол. Біздің үйде базарға баратын адам жоқ. Жарайды, ештеңе етпес, бір жағынан тәтті адам семіртеді дейді. Ал, қош келіп жатырсыз. Сонымен біздің әлеміміз қалай екен? Жалпы жақсы, бірақ біраз жұмыс істеу керек. Бұйырса, математиканы шемішкеге шығатын болады. Жалпы өзіңіздің беріп жүргеніңізге көп болды ма? Сабақты дегенім ғой. Жоға, университетті бітіргеніме 2 жыл болды. Арасында өстіп сабақ алып тұрамын. Негізі колледжде жұмыс істеймін. Түсінікті. Дұрыс болды, жастардың осылай келіп жатқаны. Адамның көзін қуантады екен. Үстіп жайлап үйренісіп кетесіздер. Рахмет. А то кілең кемпір шалдар отырып алған, жастарға жұмыс бермейді. Иә. Шай ішіңіз. Иә, ұялмай ішіп жеп отырыңыз. Қалай, сабағы болып жатыр ма? Иә, болып жатыр. Ғалым, мына репетиторды ауыстыру керек бізге. Не үшін? Қымбат бағасы. Оның үстіне өзің бағана естідің ғой? Опыты аз екен. Жоқ, қымбат болғанда қатты қымбатташты емес шығар енді. Береміз ғой енді. Осы баланы қам үшін деп жүрміз ғой бәріміз. Оның үстіне жас келсе, іске деген қазақ. Қысылып тұрмын. Ғалым,
Сен мұнда не істеп отырсың? Дециметр туралы біліп алайын деп, а вдруг болашақта өміріме керек болып қалады. Жүрші былай. Кедергі жасамайық біз. Рахмет, Эльдар. Өте керемет кеш болып жатыр. Оқасы жоқ. Зәуре, осының барлығы тек сен үшін ғана. Расында да. Сен сияқты мен үшін до конца баратын жігіттер болмады. Да. Егер до конца баруға лайық болсаң, неге бармасқа? Онда жас балалар сияқты отыра бермейік. Саған сыйлығым бар. Көзіңді жұм. Жақсы. Зәуре, Ау. бүгінгі кеш енді маған ұнай бастады. Естен кетпейтін кеш болады. Күмәнім жоқ. Шетелде қыздарын бұлай еркелетпеген шығар. Мынауың енді вообще супер идея екен. Қанша қыз еркелетсе де, дәл сенікіне жетпейтініне сенімдімін. Саған ұнайтынын білгем. Онда уақытты ұзақ созбай, ертерек көзімді ашсам. Аш. Мынау розыгрыш шығар, е? Эльдар Алмасович, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 190 бабына сәйкес сіз алаяқтық үшін қамауға алынасыз. Базар жоқ, Зәуре. Алып кетіңдер. Әлі кездесеміз. Рахмет, Артур. Оқашы. Не істеп қойған негізінде? Не істемеген деп сұра. Біраз адамды біраз ақшаға отырғызып кеткен. Ең бастысы нақты дәлелдер үшін оны қамауға алдық. Қанша жылға сотталуы мүмкін? Енді 5 жыл мен 10 жыл арасы. Бұл жолы точно 5 жылға жоғалады екен ғой. Неге? Өйткені 5 жыл бұрын маған сөз салып, жауап кеткен. Сенің айтқанын тыңдамаған үшін кешірші. Ештеңе етпейді. Ең бастысы, сен оны бізге ұстап тұру үшін көмектестің. Сол үшін саған рахмет. Енді сенің айтқанын тыңдайтын болам. Жақсы. Олай болса тыңда. Құрметті Зәуре, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі ғашықтық заңына сәйкес махаббат баба сезім статьясы бойынша менің жүрегімді жаулағаным үшін жүрегіме мәңгілікке қамауға алынасыз. Иә, ұсталдым. Негізі 8 наурыздан кейін бірақ айтуым керек еді, достасым. Жоқ, олай болмайды. Динара, жаным. Ау, Сабина қайда? енді ол келмейтін болды. Неге? Алидің математикасы ше. Айттым кеше саған торт қою керек дастарханға. Мектептегі баға өмірге әсер етпейді. Кезінде осы 3 пен оқығандар қазір бастық болып жүр. Ал 5 пен оқығандар солардың қол астында жұмыс істеп жатыр. Ол үшін де ми керек қой. Ертең әпереміз, 100 қойын, 50 сиырын ауылға жібереміз. Мал бағат. Мал бағат, ол үшін де математика керек емес пе? Қызықсың сен. Қай-қайдағын айта бермей. Ал жарайды, Динара. Аха, жақсы. Ертең келем. Аха, сау болыңыз. Сау болыңыздар. Аман болыңыз. Сау болыңыздар. Мына кісі кім? Математика керек емес пе? Репетиторымыз. Сабина ше.
Ал Сабина келмейді енді. Ол жас. Үлкен кісілер көп біледі. Дециметрге деген махаббатым енді оянып келе жатқанда. Фурқат Гарифолаевичтің супын дайындасаңыздар. Айдар, апарасың. Айдар апараса болғанда Нұрмахан апарған дұрыс болар. Қазір красавчик болып жүрген сол емес па? Хорошо. Нұрмахан Фурқат Гарифолаевичтің супын апару мәртебе сізге бұйырып тұр. Рахмет. Что за бардак? Назам не мынау? Кешірім өтінемін. Сені қалада ешқандай ресторан, ешқандай кафе жұмыс қалмайтындай қылып тұрып, характеристика жазып беремін. Түсіндің ба? Кешіріңіз. Фурқат Гарифолаевич, негізі бұл жерде Нұрмаханның еш кінәсі жоқ. Оны істеген мен. Бұрышты салған мен кішкене қызғанып кеттім да осылай жасадым. Кешіріңіз. Дурдом бар ғой мына жер, дурдом. Мынаның жалақысын қысқартасың осы айдың. Және де бүгін осы жердің полын түгел жұмыс шықсын. Мүмкін миына қан жүгіріп, ойланатын шығар. Құрып кетіңдер. Әділбай, оталдыр машинаны. Рахмет саған. Нағыз азамат екенсің. Қолмен істегенде мойынмен көтеру керек. Бірақ үндемей тұрсаң да болар еді. Енді таспен ұрғанды аспен ұр деген адам қазақ. Нормально бұл. Айтпақшы, характеристикам жақсылап жазып берді. Да? Мен басқа мейрамханаға қосатын болдым. А чё? Неге? Бұл мейрамхана маған алыстау. Кел одан да мына жерді тазартып екеуміз бір жерге барып жақсылап тұрып демалайық. Давай, мен ар жақтар жудым онда, сен ана жерге кірсің. Қайда барамыз? Кәуап жейді. Давай.